Емес. Енді бізде осындай тырнақ. Ішінде мынадай бар, артында мынадай шүйте бар, міне мынадай ненің аясында да бір. Иә, коробкасын аш. Аш. Кәм бер. Осындай тырнақ. Міне осындай былай көрсетеміз. Аш коробка. Мына ашамын. Ай, өзі ашып қойдым. Міне, ашып қойдым, достар. Еще мында тырнақтарды алып алдым. Мына. Жыртып аша бер. Міне, мында тырнақтар әдемі. Анандай банк. Тырнақтың өзінің клейі бар. Иә, мындай. Ішінде найкасын атсен. Қанша? 10. Міне, осындай наклейка бетіндегі мындай, жаңағы мынандай пленкасын алып, сосын бұны Ішінде алып. Найкасы бар, міне. Бұл тақынып көресің. Мама. Мен енді жабыстырамын, өйткені мыналар қайсының не екенін білмей жатырмын. Мама, дастып бер. Таги, мама, дастып бер. Сосын мен Е, қылма дастым. қайда, мама, өзім жабыстырамын. Мама. Мынаны өстіп пленкасын былай аласыз да. Ага, мен ана алатын. Қайсында тапсырады? Міне, достар, біздің тырнағымыз осылай шықты. Менікі түсіп жатыр, аяғы. Менікі түстінтай өсіп кетті. Мен үшкенде тырнақ тапсырмай қоя дедім. Күшті болып тұр. Қалай шықты, достар? Мынандай браслеті бар. Және Сақинасы бар. менікі мынандай. Банан жүрек. Кстати, біздің әкемші, әкемкі бәрін күшті болып тапсады, и сақтай. Менікі уже даман болып тапсады, қараңыз, даман болып тұрады. Иә, как будто сондайға. Аянаның қол кішкентай, кішкене саусақтар. Иә, Сол еще үшін. бүйтіп мына жерлері Маған сәл сақинамен моншақ жалпақтау. ойнап тұр деді тырнақпен. Иә, мына жерлері еще жалпақтау ғой Аянанікі. Мен мынау сақты. Әне түсірдім. Түе, түе, біз, түе, біз, мен тақпаймын да. Түе бер, түе бер. Әкел, жабыстырып беремін. Тапсырма, түе бер, түе бер. Ала салайық та. Ай, мен өзім аламын. Ал. Бір шешімім болса, екі түрлі шешімім бар. Все равно анау браслет пен сақина қалды, иә, естелікке күшті болды. Иә. Еще мына арбуз. Мен ағайымызда біздің бей тапсырады. Менікі мен алмаймын, мен түседі ғой көп барлығы түседі деп. Осылай жүремін мен, осылай. Жазылды да. Достар, осылай біз жазамын. көп болды видео салмағанымызға, сол үшін бізді қолдап, хотя бы лайк басыңыздар, өтініш сіздерден. Еще Ай, Аяна. Жерге еще біз помада алдық. Мынандай тинт, сосын біз еще тинт, сосын анандай алдық для губ, для губ, иә. Тырнағы дұрыс болмағанға қыз өкпелеп жатыр. Кел, зато браслет, сақинаны көрсетеміз, кел. Көрсетші, әдемі ғой зато, міне. Міне. Менікі мынандайларға Негізі вообще. Аяна жақсы көреді осындай заттарды. Еще Мен буду, мен копейкамға сақ қоямын. Аха, сап қой. Ой. Е. Мындай копилка алғанбыз. Еще ол кілті бар мындай. Ағайымызда. Және мынандай күшті тинт Аянаның ерінде тұр как раз. Ағайымызда қазір айналған. Міне. Мынау айна бізде. Ей, ол жерінен ашпайды екен. Ашып беремін. Ай, тырнағым. Әне аштым. Распаковка чек. Міне, мына бірінші. Дай. Міне, мынадай қан шықты. Иә, короче. Міне, мында менің қай қолыма жағылды? А, міне. Сондай тинт. Вау. Вау. Енді қазір қатқарады бұл. Енді Қатқарады бұл. Но қатып қалады. Еще бұл бізде 2 сағат тұрады, 1 сағат сондай тұрады. Мына тинт деген тинт қой бұл. Мен қараңыздар, манчуға ұқсайды. Үстінен жаға салады. Иә, үстінен жағады. Модница ол Аяна деген қыз. Мен мынаны, мен мынаның төбесіне, сосын астына сәл жағамын. Оп. Екеуін енді мынаны толтыр мына тиынға. О, Сосын мына толған кезде ашамыз да, магазинге барамыз. Көп вкусняшки маған. Подружка, это біз подруга, надо вкусняшек, аямыз. Егіз болып. Иә, достар, сіздер Аяна екеуміз егіз болғанымызды қаласаңыздар, описание ана астына жазып кетіңіздер. Екеуміз егіз деген видео түсіріңіздерші десеңіздер, жазып кетіңіздер. Сосын егіз Карина, боламыз. Шырақ мен алсам, үшін көшегінде шоқаяды екен. Сіз Ей, бұның кілті мынаның ішіне, достар, кстати. Папа. Мынаның ішіне сап қойдыңдар ма? Иә, папа сап қойды. Жынысына ма, не қайтып ашамыз? Білмеймін. Папа айтты ғой, бүйтіп кесеміз. Мен бірақ кескім келмейді. Қалай ашамыз сонда? Кстати, мен машина кешпей алсам жүкті, өйткені мен оның ішінде тағы да денекті қостақтаян деп тұр. Басып, комментарий, тіркелуді ұмытпаңыздар. Всем бай-бай, пока-пока. Анандай. Мама, мама. Чичик. Еріне жағайын. Пока пока, достар. Осымен Пока. Лайк, комментарий жазыңыздар. Всем бай-бай-бай-бай. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Еще описание ға көп жазыңыздар. Бүйтіп толтырып толтырып ше. Я.